Мына бала кешікті ғой. Мұрат, мен сені келмейтін шығар деп ойлай бастап едім. Келмей әйтеуір, не болып қалды? Бүгін кімнің сықарлатын алдын ала білгенде мүлдем келмесең. Кез келген сот, өзінің ісіне бейтарап болу керек дегенді түсінген шығар деп едім сені. Бейтарап? Қызды қорлап, одан кейін өлтірген адамға қалай бейтарап болға болады? Тыңда, сот шешім шығарғанша, адамды кінәлауға болмайды. Әке, сен қалай сабыр сақтап тұрсың? Менің достарым әлеуметтік желілер барлық осы жағдай талқылап жатыр. Ол қалай осынша жыл бостандықта жазасы жүрген деп. Ана жауыз қылмыскер, ана байқұс қыздың өлімі үшін жазасының жарты мерзімі ғана өтеп шықты. Ал енді оның құрбаны дайын. Мұрат, сабыр ет. Қылмыскердің осы күнге дейін істеген бар ісіне жауап беретін уақыт келді. Отырысқа қаласың ба? Қалам. Ана оңбағанды қалай соттайтын көргім келеді. Мемлекеттік айыптаушы, айыптаудың мәнін баяндаңыз. 1983 жылы туылған сотталушы Самалбеков Талғат Маратұлы, 2000 жылы туылған 18 жасар Наурызбаева Күнсұлу Данияр қызын өлтірді деп айыпталуда. Қылмыс құрбаны жоғарғы оқу орнының талапкері. Оны 2018 жыл 28 мамыр күні Зеленая 9 көшесінде жол жөнекей кешке көлігіне отырғызған. Қыз жатақханаға қарай бармақ болған. Соңғы автобусқа кешігіп қалып, жол шетіндегі такси ұстап тұрған. Тергеуде анықталғандай, сотталушы жолаушыны отырғызып, белгіленген мекенжайға жеткізудің орнына айдалаға апарып, көлігінен шығарып, ауыр дене жарақаттарын тигізіп, нәтижесінде қатыгездікпен өлтірген. Наурызбаеваның денесі таң ата қойма территориясынан табылған, қат тұрып соғылған күйде табылған. Құрбанның заттары ұрланбаған, сөмкесі әшекейлері өзімен бірге болған. Соған сәйкес сотталушыны қасақана жасалған іс-әрекеті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 120 бабы, 2 бөлімінің 2 тармағы, 99 баптың 2 бөлімі 10 тармағында көзделген аса қатыгездікпен кісі өлтірді деген айыппен қылмыстық іс қаралуда. Айтарым сол, құрметті сот. Рахмет сізге. Сотталушы, тұрыңыз. Айыптау сізге түсінікті ме? Иә. Айыптауға байланысты, сіз өз көзқарасыңызды білдіресіз бе? Бұл іске менің ешқандай қатысым жоқ. Бірақ сіз сол күні қайтыс болған қызды таксимен апарып тастағаныңызды мойындайсыз ба? Иә, жеткіздім. Ол менің жұмысым. Бірақ мен оны өлтірген жоқпын. Мемлекеттік айыптаушы, сотталушыға қояр сұрағыңыз бар ма? Иә, құрметті сот. Айғақтар мен сарапшылардың қорытындысына қоса, сотталушыны қылмыс орнында көрген куә бар. Оның айтуынша, сотталушының қолында қылмыс құралы ажыратқыш сомының кілті болған. Ажыратқыш кілттің қандай қатысы бар? Айтып тұрмын ғой, мен кісі өлтіруші емеспін. Сотталушы, сабыр етіңіз. Айтып тұрсам түсінбейді ғой. Сабыр етіңіз. Сот тергеуін бастайды. Құрметті сот, мен бір нәрсені анықтап алғым келіп тұр. Тергеу хаттамасынан белгілі болғандай, сотталушы бұған дейін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 2 бабы, 14 баптың 2 бөлімі 2 тармағы бойынша сотталған рецидив. Мен Сәбитов Ермек Мадиярұлы 1989 жылы туылдым. Көктерек ауылында тұрамын. Талғат Самалбековтің ауылында учаскелік инспектор болып жұмыс жасаймын. Сотталушының ауылда қалай тұрғандығы жөнінде айтып беріңізші. Енді білуімше, ол әкесіз өсті дейді. Әкесі жол апатынан қайтыс болған. Осы отқайдың шешесінің қолында тәрбиеленген. Бірақ қалада тұратын кәсібі бар нағашы ағасы көмектеседі дейді. Білуімше, ол бала кезінен өте тұйық болған. Соның кесірінен өзімен өзі болған. Ол ешкіммен араласпаса да, қасындағы балалар оған ешқашан жақындамаған. Сотталушы өзінің алғашқы жазалау мерзімін қашан алып еді? Ол алғашқы шартты жазалау мерзімін
16 жасында алды. Мәдениет үйінің алдында тұрған бір үлкен кісінің ұлының мотоциклін айдап кеткен. Ол мотоциклді әкесі 18 жасында алып берген. Ауылда ол мотоцикл барлығына қызық болған. Мемлекетке айыптаушы, куәға қояр сұрағыңыз бар ма? Жоқ, құрмет сот. Қорғаушы, сіздің ше? Мәртебелі сот, кешірім сұрайым. Бірақ өткенді қазір қазбалаудың қажеті қанша? Сотталушы жазасын өтеген. Соттың күшіне енген шешімі бар. Бұл біріншіден. Екіншіден іс қаттамасынан белгілі, мотоциклді айдап кетіп емдену мақсаты болмаған. Бұл жай ғана балалық. Айдаласы ма? Әрине. Жігіттер талап несін деп жатқана қарандар. Жын десе жын дей өзі. Мәртебелі сот, келесі куәм Қонысбаев Тимур Қанатұлы. Сотталушы мотоциклін айдап кеткен жігіттің әкесі. Тимур Қанатұлы, сіздің берген жауаптарыңыздан байқығанымыз, сотталушының үстіне жазған арызды полициядан өзіңіз қайтарып алыпсыз. Неге? Түсінесіз бе? Анасы келіп, баласының өмірін бұзбауымды сұрап, әбден жалынды. Әкесіз өскен бала қой, балалық қой, бір мотоциклге таласып. Жәнім ашық бітті. Десе де, жұрттың көзінше мотоциклді әдей айдап кетті. Бірнеше жылдан соң, баянды мертік тіреттеп, кім ойлаған? Ол қыздың өмірі құртты. Бұл сорлы қалай ғана жер басып жүр екен, а? Сол кезде босатпау керек еді, жауыз. Кешірім жоқ саған. Тыныштаңыздар. Сот процесінде тыншық сақтаңыздар. Әйтпесе сот залынан шығарып жіберем. Куә, өзіңіз таныстырыңыз. Аты жөніңізді, туған жылыңыз, мекен жайыңыз бен жұмысыңызды айтыңыз. Мен Малкенова Динара Шыңғысқызы. 1983 жыл дүниеге келгенмін. Көктерек ауылында тұрамын. Мектептің медпунктінде мейірбике болып жұмыс жасаймын. Мемлекеттік айыптаушы, куәға қоятын сұрақтарыңыз қоя беріңіз. Рахмет, құрмет сот. Сіздердің мектептеріңіздің оқушысы Оспанова Баянға қастандық жасалған күндегі оқиғаны баяндап берсеңіз. Иә, ол күн есімде. Жоспарлы екпеге кабинетімді ретке келтіріп жатқанмын. Шам күйіп кетіп, завхозға ауыстырып беруін өтінгенмін. Үйге асыққаным жоқ. Себебі кездесуім болған. Сол себепті жұмыста болдым. Кешіріңіз. Бұл 7 жыл бұрын болған оқиға ғой. Осының бәрін бүге-шүгесіне дейін қалай есіңізде сақтап жүрсіз? Иә, солай. Ондай оқиғаны, ондай күнді ұмыту мүмкін емес. Туған жылыңызды, мекен жайыңыз бен жұмыс орныңызды айтыңыз. Оспанова Жания Сабитқызы. 1977 жылы туылған. Көктерек ауылында отбасымен тұрамын, үй шаруасындамын. Баян Оспанова, сіздің туған қызыңыз ба? Иә. Құрмет сот. Баян Оспанова қатты дене жарақатына зардап шеккен іс материалынан үзінді оқуға рұқсат етіңіз. Оқыңыз. Рахмет. Айыпталушы тапа-тал түсте мектеп стадионында
жоғарғы сынып қыздарының жанына барып, ұялы телефон сұраған. Ауру жатқан анасына хабарласпақ болған. Бері қара. Қаш кеш баяқтан. Қорбыммен сөйлесім деп тұр. Самира, тастама мен номен. Немене қорып тұрсың сен? Мен жай ғана сенің телефон алайын деген. Бір өте маңызды шаруамен қоңырау шалғым деп тұр. Бар болғаны сол ғана. Мен саған телефонымды бермеймін. Жүр, Самира. Қаш кеткен мен саған. Жүр. Құрбыңа айт, найқан кетіп басын. Айтпеші жағдайың қиын болады. Жіберді, мен саған қаз. Ай, Самира! Тиіспе оған, жібер. Кеткен мен саған. Жібер оған. Баяғаны. Сөйле, кет былай бар. Сыныптас құрбысы көмек шақыру үшін мектепке қарай жүгірген. Самалбеков бір ұрғаннан ақ жәбірленуші Оспанованың мұрнын сындырған. Содан кейін мектеп медбикесі араға түсіп, өтіп бара жатқан полицияны шақырған. Ол кезде Оспанова баян ес-түссіз жатқан. Қызға екі ота жасалды. Жарты жылға дейін ауруханада ауыр халде жатты. Баян Оспанованың ата-анасы қыздарына жасалған шабуыл туралы полицияға арыз түсіреді, бірақ кейіннен қайтарып алады. Рахмет. Және Сәбит қызы, полициядан өтінішіңізді неге қайтып алдыңыз? Қызыңыз қатты зардап шекті. Қатты майып болды емес пе? Іс материалдарында тек қымбат пластикалық ота ғана қызыңыздың бет әлбетін қалпына келтіре алады деп жазылған. Мен қызыма жаным ашиды, бірақ оның ит мінез екенін елдің бәрін біледі. Бетін демей, жүзін демей сөйлей беретін. Сол үшін директорға да шақырған кез болды. Әкесі екеуміз не істейміз? Баян тәрбиеге көнбейтін қыз еді. Сол күнінде аузына келгенін айтып, соққыға жығылды. Қызыңызға жасалған отаның ақысын кім төледі? Анау, ең қымбат клиника таңдады. Оған тағар айбымыз жоқ. Кешіріңіздер, біреудің өмірін құртқымыз келмейді. Сол үшін арызымызды қайтып алдық. Түсінікті. Рахмет, отыра беріңізге болады. Құрмет сот, денсаулығына байланысты келесі көе Асқаров Хамза Думанұлы келе алмағандықтан аудандық соттан куәлік етуге дайын. Тікелей байланыс орнатуға рұқсат етіңіз. Рұқсат. Назар салыңыздар. Сарғанд аудан орталығымен байланыс орнатылды. Сәлеметсіз бе? Сіз бізді естіп тұрсыз ба? Иә. Сот отырысының ережесі бойынша аты жөніңізді, туған жылыңызды, мекен жайыңызбен жұмыс жасайтын орныңызды айтып кетіңіз. Мен Асқар Қамза Думанұлымын, Көктүрік ауылында тұрамын. Сонда малдәрігер болып қызмет жасаймын. 1962 жылы туған. Сіз Оспановтардың көршісісіз бе? Иә. Шарбағымыз ортақ. Баян Оспанованы соққыға жығу ісі бойынша білетініңізді айтып берсеңіз. Ол бір өзі сұмдық оқиға болды ғой. Мен баянданау аудан орталығына Сарқанға алып кеткеннен кейін бірақ естідім. Ай, содан көп өткен жоқ, бір екі айдың төңірегінде ана қирап тұрған үйлерін ой әпәдәймі ғып жасап алды ғой. Иә. Жөндеу жұмыстары нақты қай кезде басталғанын айта аласыз ба? Баян ауруханаға түскеннен кейін бір жеттен кейін болу керек. Жұмысшылар келді. Содан айғай шумен тартылдатып, күнімен түнімен жұмыс жасады ғой. Тіпті ұйқы бермеді. Ал енді алты айдан кейін ана баян ауруханадан шығып беріп, өз үйін тіпті танымай қалды. Анау мәшинеден түсіп, аңырап, өзінің үйіне кіруге жүрексініп тұрғанын бәріміз көрдік. Қандай ақшаға жөндеу жұмыстары жасалғандарын айтты ма? Ана Оспан? Бір туысқанымыздың әйелі қызметі көтеріліп, содан мына туысқандардың бәріне көмектесіп жатыр деді ғой. Ал сіз сендіңіз ба? Жоқ. Бүкіл ауылдың бәрі біледі ана
қызының өтемақысына бәрін жасатқан. Я, өтемақы алыпты ғой. Оңбағандар өз қызын саудалап, осындайлардың кесірінен қылмыс өршіп барады. Тыныштық сақтайық, тыныш. Жалғастыра беріңіз. Не ғой, мен мына жаңағына залмен келісемін. Енді ана баянның әке шешесі. Ақша үшін арыздарын қайтып алыпты ғой. Құрметті сот, баян Оспановамен болған оқиғадан кейін сотталушы ауылдан кетіп қалады. Қалада тіркеліп, кішкентайынан қамқоршы болған нағашысының үйінде тұрған. Сотталушы, орныңыздан тұрыңыз. Қалада немен айналыстыңыз? Өткенді ұмытып жаңа өмір бастайын деген. Автобазаға жүргізуші болып орналастым. Ол жерде мен бәрі бағалайтын, құрметтейтін. Яғни өткенге жол жоқ сияқты болған. Бірақ көп уақыт өтпей, жаңа оқиға орын алады. Бұл жол оқиға Сәкеев Алтынай Данияр қызының өлімімен аяқталады. Іс материалы бойынша Самалбеков Талғат Маратұлы жұмыстан бос уақытында қызметтік көлігін өзінікі деп айтып, такси болып жүрген. Жаңа құрбанының досымен де дәл солай танысқан. Құрметті сот, рұқсат болса залға келесі куә Сарбасов Омар Темірұлын шақыруыңызды өтінем. Шақырыңыз. Омар Темірұлы, сіз сотталушымен дос болғаныңызды растайсыз ба? Иә. Танысқан кезде қарапайым көңілді жігіт сияқты болған. Оны мұндайға барады деп ойламадым. Сотталушы Самалбеков пен көршіңіз Сәкеев Алтынайды таныстырғансыз ба? Иә, мен таныстырдым. Осының бәрі немен аяқталарын білсем, өз тілімді өзім жұлып алар едім. Тыңдашы, машинан керемет екен. Жеңілген мойындайсың ба? Мойындайым. Енді сенімен бәстеспеймін. Трассадағы жылдамдығынан аяғым әлдірілдеп тұр. Өмір сүргім келеді менің. Жарайды, өмір сүре бер. Бірақ дастархан сен, е? Болды, болды. Дастархан менен. Омар тез келген, қандай жақсы болды. Менде қиындықтар туып тұр. Мүмкін емес. Сіз ярудың қандай қиындықтар болуы мүмкін. Имашев Дәулет Нариманұлы. 43 жастамын, Алматы қаласында тұрам. Жұмыс істеймін. Полиция қызметкерімін. Сәкеев Алтынайдың денесін қандай жағдайда тапқаныңызды айтыңызшы. Осыдан 7 жыл бұрын таңға жуық болған оқиға. Кезекшілігімнің аяқталуына жарты сағат қалған. Иә? Жарты сағат деген шығам. Базарға бара аламыз. Онда аялдамада кездесейік. Сосын хабарласам. Не болды? Мен адам өлтіріп қойған сияқтадым. Әдейі сен жоқ. Ол өзі кінәлі. Естіп тұрсың ба? Өй! Саған не болды? Өй! Құрып кеткір. Жедел жәрдем шақыру керек сияқты. Өзіңіз таныстырыңыз. Туған жылыңызды, мекен жайыңыз бен жұмыс орныңызды айтыңыз. Сәкеева Назима Шыңғыс қызы. Жасым 39-да. Алматы қаласында тұрамын. Тігінші боп жұмыс істеймін үйде. 7 жыл бұрын сотталушының қолынан қаза болған Алтынай Сәкеева сіздің қызыңыз ба еді? Иә. Алтынай менің қызым.
Құрмет сот, рұқсат етсеңіз. Жауап ала беруіңізге болады. Рахмет. Назима Шыңғыс қызы. Қызыңыз қаза болған күні не болып еді? Сол күні қызымыз екеміз қатты ұрсып қалдық. Құрбысының үйіне қонуға жібермей қойдым. Олдан барам деп қоймай қойды. Үйден жылап шығып кетіп қалды. Таңға дейін оралған жоқ. Оған хабарласып табуға тырыстыңыз ба? Егер білгенімде, ой. Құрбысын үйінде де ойладым. Таңата келіп, тұншықтырып, өлдірген қызыңызды тауып алды. Жасырылған денесін өзі көрсетіпті. Жауыз. Өсіңдер. Хатшы, жедел жәрдем шақырыңыз. Көлердің бірі естен танып қалғандықтан сот процесін жалғастыра алмаймыз. Сот отырысы ертеңге қалдырылады. Куәгер Сәкиева Назиманың қалғалай. Бәрі дұрыс болады. Тек жүйкесі жұқарған. Түсінесіз бе? Қанша жыл өтсе де қызының қаза болғанын есіткен кезде түрі күңіреніп кетеді. Түсінесіз ғой. Бұл отбасының өмірі енді бұрынғыдай болмайды. Мен кетейін. Рахмет. Сау болыңыз. Тағы да әділдік туралы айтасың ба? Ана Самалбеков деген оңбаған садист. Мұрат, мен сен адам ретінде түсінем. Бірақ сот бейтарап, объективті болу керек. Объективтілік? Қайдағы объективтілік, әке? Оның мен істеген істе өкініп отырғанына сенбеймін. Ана қыздың анасы талып жатыр. Ауыл болса кіріп қақпады. Бала, үшін алай түлей болса да, мен сот ретінде шыншыл және де салқын қандық білдірім керек. Самалбеков қыздың анасы мен ұрсын пайдаланып қалған. Есіртке берген, одан кейін қылқындырған. Бірақ мен бір нәрсені түсінбеймін. Ол деген таңертең даңғойлықпен полицияға барып өзі қылмысын мойындаған, одан кейін мәйіттің қайда жатқанын да көрсетіпті. Міне, дұрыс байқағансың. Менің ойымша ол өзін жауапқа тартылмаймын деп ойлаған. Не істесем де істеймін, ол шамаған ешін жасамайды деген ой болған. Ол өзінің кемес, ол есірткінің әсері. Ондайларды бар ғой, дарға асу керек. Өз сияқты азаптау керек, әке. Мұрат, сен менің бір сұрағыма жауап берші. Сен өлген адамды кейін қайтара аласың ба? Жоқ әрине. Міне, мен де қайтара алмаймын. Ол үшін ешкімнің өмірін біз тартып ала алмаймыз. Ашуға салып, біреуді өлтіруге болмайды. Ондай адамның жазасын тек қана заң шешеді. Міне, сонда ғана өзіңнің алдында, біреудің алдында арың таза болады.